алдында баяндаушылар жаңағы елімізге келген қандастарымыздың жетістіктері мен табыстары туралы айтып кетсе, мен енді мына Алматы қаласы ішкі істер департаменті көші-қон полиция басқармасының атқарған жұмыстарына тоқталып кеткім келеді. Қазақстан Республикасының көші-қон саясатында этникалық қазақтардың тарихи отанына оралу басты мәселе болып саналады. 2010 жылдың соңына қарай құқық қорғау жүйесін реформалауға байланысты оралмандар мен босқындар Қазақстан баспана іздеушілер ісі еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен ішкі істер министрлігіне өткізілді. Бұл жұмыста қайсы бір құзырлы орын атқарса да барлық заңнамалық нормалар негізінде жүзеге асырылады. Қазақстан Республикасы 1991 жылдан егемендік алғаннан бастап осы уақыт аралығында Алматы қаласына 3 мыңнан аса оралман отбасы немесе 9 мыңнан астам адам қоныс аударды. Оралмандардың басым бөлігі 5 мыңға жуығы Өзбекстаннан қоныс аударған, 2 мыңдай адам Қытайдан келген, 925 адам Моңғолиядан, 874 адам Ресейден және 356 адам басқа елдердің өкілдері. Білім деңгейі бойынша 47% жоғары білімді, аяқталмаған жоғары білім 1,4%, арнайы орта білімді 36,8%, жалпы орта білімді 24,1%, білім жоқтар саны 1,7%. Еңбекке жарамды тұлғалар 60,7 немесе 5479 адам, 16 жасқа дейінгі балалар 2837 адам және зейнеткерлер 5550 адам құрайды. Еңбекке жарамды тұлғалардың 70% әр салада еңбектенеді. Қоныс аударған оралмандар жалпы санының 70% оралман отбасылары көшіп келіп квотасымен жәрдемақы алды. Соңғы 6 жылдың ішінде Қазақстан Республикасының азаматтығын 8398 адам қабылдады. Соның ішінде 4255 оралман саны. Қазақстан Республикасының азаматтығын алғандар саны 2001 адам. 2000 адам Өзбекстаннан келгендер және 1528 адам Қытайдан келген азаматтар. Былтыр 2011 жылы Алматы қаласында Қазақстан Республикасының азаматтығына 1503 шетел азаматы қабылданса, соның ішінде 593 оралмандар. Биыл 501 адам азаматтық қабылдаса, соның ішінде 277 оралмандар. Көп бөлігі Өзбекстаннан 161 адам, Қытай Халық Республикасынан 79 адам, Қырғызстаннан 15 адам және Ресейден 18 адам. Алматы қаласында ықтияқатпен тұрып жатқан этникалық қазақтардың саны 2028 адам. Соның ішінде 450-і балалар саны. Қазақстан Республикасы президентінің 2011 жылдың 22 шілдесіндегі жарлығы бойынша халықтың көші-қон туралы заңының жаңа редакциясына қол қойылды. Осыған орай оралмандармен жұмыс істеу барысында біраз өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оралман түсінігінің өзі кеңейтілді. Оралман, яғни бұл тарихи отанына тұрақты тұру мақсатында Қазақстан Республикасына келген және заңмен белгіленген тәртіппен тиісті мәртебе алған, Қазақстан Республикасы егемендік алған кезде одан тыс жерде тұрақты тұрған этникалық қазақ және оның Қазақстан Республикасы егемендік алған кезде одан тыс жерде тұрған және тұрақты тұрған ұлты қазақ балалары. Демек шетелден қоныс аударған қазақ тиісті тәртіппен негізінде мәртебесін анықтап, соған сай куәлікке қол жеткізген адам оралман болып саналады. Оралман мәртебесі Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңына сәйкес бір жылға ғана жарамды. Егер бір жыл ішінде оралман мәртебесінде болған азамат Қазақстан Республикасы азаматтығын алуға өтініш білдірмесе, оның оралман мәртебесі тоқтатылады да жай этникалық қазақ дәрежесінде қалады. Қазақстан Республикасы халықтық көші-қон туралы заңның жаңа редакциясында этникалық қазақ, яғни бұл шетелдерде тұратын ұлты қазақ, шетел азаматы немесе азаматтығы жоқ деп анықталған. Этникалық қазақтар мен олардың отбасы мүшелері Қазақстан Республикасының аумағына келген кезде өздерінің төлем қабілеттілігінің растамасын ұсынудан босатылады және Қазақстан Республикасының азаматтығын жеңілдетілген түрде алуына құқығы бар. Қазақстан Республикасында қолданыстағы заңнамалар аумағында оралмандар мен олардың отбасы мүшелері әлеуметтік көмектер мен жеңілдіктер, сонымен қатар бейімделу және шұғылдану қызметтерін алады. Оралмандарға әлеуметтік қамсыздандыру, білім алу және медициналық көмек көрсету саласында барлық мүмкіндіктер жасалған. Қазақстан Республикасы азаматтығы туралы заңына 2011 жылы енгізілген өзгертулер мен толықтыруларға орай оралмандарға Қазақстан Республикасының азаматтығы жеңілдетілген түрде 3 айдың ішінде беріледі.
Сонымен қатар көші-қон саясатын жүзеге асыру үшін оралмандарға қатысты жүйелі мәселелер бар. Олар біріншіден тұрақты тіркеуге тұру қиындығы. Мұның себебі жаңа алдындағы баяндаушы Рахым ағамыз айтып кеткендей, Алматы қаласы мәслихатының 2010 жылғы 27-ші сессиясында бекітілген Алматы қаласы аумағындағы көші-қон процестерін реттеу шешімінің 4-ші тармағы бойынша мемлекет қорынан бөлінген тұрғын үйге, жеке тұрғын үйге бір адамға есептегенде пайдалы алаңы 15 шаршы метрден кем емес мөлшерде ғана болса ғана тұрақты тіркеле алады. Айта кету керек, бұл мәселе тек қана шетелден келген қандастарымыз ғана қатысты емес. Бұл мәселе осы Алматы қаласына келіп жатқан жалпы бүкіл Қазақстан Республикасының азаматтарына қатысты. Екіншіден, баспананың жоқтығы. Үшінші, Қазақстан Республикасының азаматтығын алмағандықтан және кепілге қойылатын мүліктің жоқтығынан несие алуға қол жеткізе ала алмауы. Төртіншіден, соңғы жылдары келіп жатқан оралмандардың білім деңгейі төмен болғандықтан еңбек нарығында сұраныстың жоқтығынан олардың қоғамдағы бейімделу және шоғырлану процестерінің қиындауы. Этникалық қазақтардың мәселелерін шешу, көші-қон сұрақтарымен айналысатын мемлекеттік органдардың үйлестіру іс-қимылдарын талап етеді. Елдегі шоғырлану және үлкен дүниежүзілік еңбек нарығының мемлекет және мемлекетаралық жағдайын реттеуді кең көлемде жетілдіру қажет. Назарларыңызға рахмет.